Кентау қаласы экологиялық аймаққа жатқызылама. Өткен жылы мәжіліс депутаты Ұласбек Сәдібеков осы мәселені көтерген еді. Бұл сауалға мардымды жауап болмады. Күні кеше экология және табиғи ресурстар вице-министрі Нүркен Шәрбиев Түркістанға келді. Жиында осы және өзге де тақырыптар жайы сөз болды. Вице-министр алдымен Түркістан облысын халқымен кездесті. Тұрғындардың бірі коммуналдық шаруашылық мекемелерді жаңғырту жайын көтерсе, енді бірі өңір аумағында авиациялық қорғау шаралары қарастырылмағанын айтты. Орман шаруашылығы саласының өкілдері де өз мәселелерін жеткізді. 58 бірлік қосылған бұрынғы штатқа облыс бойынша орман қорғау мекемелеріне берілсін деген. Сол бірлік әлі берілмей жатыр. Қазір 3-4-тен асып кетті оны қорытынды жасалғанына. Норматив бойынша жасалған барлығы осы мәселеге көңілімізді бөліп, осыған ықпал етуіңізді, штатқа қостыруыңызды сіздің ұсынамыз. Арнайы экология министрлігі арқылы бөлінеді деп бір хат келді, одан жаңағы жергілікті жерден қарау керек деп бір хат келді. Нақты бір анықтама құжат бүгінгі таңда облысқа түспегендіктен, облыста бұл қаржының тем более тапшылығы бар. Бөлінмейді. Соған нақты бұқсын біз енді 2 жылдан бері ормашылардың айлық жалақы көтерілгенмен материал техника базасының өзі жеткіліксіз екенін белгілі. Өткен жылы мәжілістің жалпы отырысында депутат Ұласбек Сәдібеков Түркістан облысындағы Кентау қаласын экологиялық аймаққа жатқызуды ұсынған еді. Вице-министрге осы сауалды төтесінен қойған едік, ол мәселенің мән-жайын қаржымен байланыстырды. Мен информация бойынша қазір проект дайын тұр, тек қана бюджеттің шешімі керек. Сол басқа министерство, қай министерство? Минздрав? Минздрав. Минздрав атқарады, сол ол қосымша мәлімет береді. Жалпы Түркістан облысындағы экологиялық жағдай тұрақты. Вице-министрдің сөзінше қоқысты сұрыптаумен айналысатын 17 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Облыс әкімдігі қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспарын әзірлеп, облыстық мәслихатпен бекітілді. Сондай-ақ президенттің 2 миллиард ағаш отырғызу бастамасы аясында биыл облыста 25-те 6 миллион дана ағаш отырғызу жоспарланып отыр екен. Кездесу соңында Нүркен Шәрбиев мәселесін жеке айтқысы келген тұрғындар үшін қабылдау өткізді. Шынар Әділханқызы, Талғат Елеубеков, Түркістан 24.